2020 жылы Ордабасы ауданына құны 97 миллиард 474 миллион тенге болатын инвестиция тартылып, 4 жоба жүзеге асырылмақ. Нәтижесінде 545 жұмыс орны іске қосылады. Бұл туралы Ордабасы ауданының әкімі Әліпбек Өсербаев халыққа берген есебінде айтты. 2019 жылы атқарылған жұмыстарды баяндаған өңір басшысы ең алдымен Шұбар ауылының тұрғындарымен кездесті. Үш бидің басы қосылған келі мекен Ордабасы ауданына әкім болып сайланған Әліпбек Шәріпбекұлының бұл қызметте отырғанына енді жарты жыл уақыт болған. Аз уақыттың ішінде көптеген жұмыстар атқарып, ауданның 55 жылдығында жоғары деңгейде атап өтті. Олай болса, баяндамада көрсетілген 2019 жылдың есебіне тоқталайық. Ауданның жалпы өңірлік өнімі 79 миллиард 2 миллион теңгені құраған. 2018 жылмен салыстырғанда 11 миллиард теңгеге артқан, бюджеттік түсім 3 миллиард 501 миллион теңгеге жеткен. Ордабасы ауданы Түркістан облысындағы өнеркәсібі дамыған аймақ саналады бүгінде. Үздіксіз жұмыс жасап, республиканы және өзге шетелдерді өнімімен қамтып отырған 9 түрлі өнеркәсіп жұмыс жасауда. Осы кәсіпорындардың өндірген өнім көлемі 2019 жылы 19 миллиард 551 миллион теңгені құрап, облыс бойынша 4-ші орынға жеткен. Аудан әкімінің айтуынша, осы 2020 жылы 4 түрлі салаға қатысты үлкен жобалар қолға алынып, өнеркәсіп саласы одан әрі дамымақ. Оны айтуымыз керек, ауданда бізде 35 кәсіп орын бар. Оның 6-ауы тамақ өнеркәсібінде, оны жақсы білесіздер өздеріңіз. Ордабасы, құс инфрастроилды, Ордабасынан, ырыс өндірістік кооперативі, тақсын тағы деген сияқты осындай бізде 6 өнеркәсіпте жұмыс жасайтын осындай мекемелер бар. Одан бөлек фармацевтика саласында бір мекеме, мына су беру, газ беру мекемесі бізде ол екеу, өздеріңіз жақсы білесіздер. Жақсы электроэнергиясын беру, газ беру ол екі мекеме бар, бізде оңтүстік жарық берген жатқан газ беретін мекеме. Су беру мекемесі бізде жатқан өзіміздің водоканал, және айтқан топтасқан жатқан су желілері, сосын ағын сумен қамтамасын үш мекеме. Мінекей осы мекемелердің жалпы 35 кәсіпорынның өнерген өнімдерінен тұрады. Соның ішінде өздеріңіз жақсы білесіздер, негізінен өңдеу өнеркәсібі кімдер олар? Өңдеу өнеркәсібінде жатқан бізде мен жатқан өнім жатқан мәселе қайта өңдеу мәселесі болып танылды. Сол жерде биыл жатқан 17 миллиард 930 миллион деген өнім өндірді. Биыл енді тағы да үш сорада зауытты жатқан зауытты жалпы цехты қосуды жоспарлап отқан жағдайымыз бар. Ол Модера Компани деген кеңсе жиһаздарын, қатты жиһаздар шығаратын зауыт. Одан бөлек Александр Бау деп айттым, Александр Бау. Аудан әкімі 2019 жылдың ең өзекті мәселесіне айналған атаулы әлеуметтік көмек бағдарламасы бойынша атқарылған жұмыстарға тоқталып өтті. 121596 халқы бар Ордабасы ауданында бұл көмекті алушы 5318 отбасы, яғни 30179 адам тіркелген. Оларға тиісінше жалпы көлемі 3 миллиард 270 миллион теңге құрайтын көмек көрсетілген. Біз жатқан анализ жасадық, 101 азаматты анықтап, біреуге айтады, жастың дейді. Төрт қой керек, бір бұзауы сиыр, тағысындағы біреу, оның бәрін шешу мүмкін емес шығар, дегенмен де біраз жатқан ауыл шаруашылығын бастап отыр, жатқан инфраструктура дегенмен келісіп жатырмыз. Мен өзі жалпы сөйлесіп алып, қарсысында былайша айтқанда демеушінің есебінен бюджеттен бөлінбейді. Соған 5 мыңдай тауықты алып бермекшімін мен. Сол әр үйге жатқан 50 тауықтан бола ма? Оны айтып отқан себебім, сонда сұрадым ғой мен. Сайранның балалары дейді, жаңағы ашқаннан кейін 20 күн дейміз, 20 күннен кейін алып кетеді дейді. Сөйтіп екі ай бағып, қайтадан өзімізге әкеліп түседі дейді. Болмаса базарға барып, қолдың тауығы деп сатады дейді. Неге істемес оны? Сонда ол сайрандағылардың қолдарынан кетті, біздің қолымыздан келмей ме? Ал жатып алып да жатқан бере бер, бере бер деген болмайды ол. Но бірақ дегенмен де сол 101 азаматтарға жыл 12 ай көмектесетін боламыз. Бұдан өзге 2019 жылы атқарылған экспорт, импорт, экономика, ауыл шаруашылығы, инфрақұрылым, әлеуметтік, білім және мәдениет секілді салалардағы жұмыстарға да тоқталып өтті. Есептік кездесу соңында әдеттегідей халық тарапынан сұрақтар қойылып, мәселелер көтеріледі деп күтілді. Алайда жұрттың айтқаны проблема емес, алғыс пен бата болды. Әкім бол, әкім болса халыққа жақын бол деген сөз бар. Осы қағида сөз сізге арналған сияқты. Сізді мақтап тұрғаным жоқ. Жаңағы тұрғанда міндеттеріңіз, қорқытыңыз, қандай керемет адамның көңілі, анау неге қарап отырған жоқсыз. Өзіңіздің жұмыс істегеніңізді
Мәселенің көзерілмеу себебі өткен жылдың соңында аудан әкімі әрбір ауылды елді мекендерді аралап халықпен кездескен. Сол уақытта проблемаларға талдау жасалып, 2020 жылғы жоспарға енген. Ауыл әкімі де бұл қызметке жаңадан жайғасқан. Бірден іске кірісіп, ауылдағы мектеп және жарықтандыру сондай-ақ жол мәселесін шешуде. Ел болғаннан кейін бірнеше мәселе, жалпы мәселе өте көп. Ең басты мәселе бұл жерде біз өзіңіз білесіздер, халықтың бұл инфрақұрылым дейміз, әлеуметтік дамуы. Яғни бұл су, жаңағы свет, жарық жол дейміз. Енді осы жаңа өзіңіз аудан әкімі Мәлібек Шәріпбекұлының есебін тыңдадыңыздар. Ол жерде барлық сала қамтылды. Яғни 19 жылы қандай істер атқарылған жөнінде, қандай жетістіктерге жеткеніміз жөнінде. Және 20 жылы алда тұрған міндеттердің бәрін толық нақты айтты деп айтсам болады. Сондықтан біздің өзіміздің Шұбар ауылы округі әкімінің жаңағы елдің пікірлерін, жаңағы ұсыныстарын ескере отырып, бірнеше жаңағы жол дейді, свет дейді, бірнеше атқаратын өте міндеттер көп. Бір күнде екі елді мекен халқына есеп беруді жоспарлаған Ордабасы ауданының әкімі Әліпбек Өсербаев кезекті кездесуді Шұбарсу ауылында өткізді. Сағат 4-ке жоспарланған кездесу келісілген уақытында басталды. Мұнда да жоғарыда айтып көрсетілген баяндама оқылды. Сонымен қатар білім саласының қызметкерлеріне сын айтылып тапсырма берілді. Мектепке барасың, нәрсені жеткен, бітсін. Жа қарағымға бар, 1200 орындық мектеп. Сонда да 1200 ба? 1200 орындық мектеп, 800 бала оқиды екен, 840 бала. Қанша ауысымда оқиды десем айтады, 2 ауысымда оқимын дейді. Төлеп бермесем жоқ дейді, ол класс дейді. Қай жаққа сенемін, сыймай жүрсің айналайын. 1200 орындық мектепке, типовой мектепке, 840 бала оқиды, еще 2 ауысымда оқиды, еще туалеті жоқ. Өйткені класс жіберген. Сонда жатқанда мына қана ислам клубқа бардым. Атамекенге бардым. Атамекен болсам қандай әдемі. Орада жаңа біздің замиратың депутатымыз бар екен, көрермен жүрмін, көрсем рахмет айтамын ол. Ол керемет. Керемет дегенде ойламаңыздар сон. Ол жақта да кемшілік жетеді. Бірақ по крайней мере жатқан анау несі дұрыс. Былай айтқанда қарау мысалы басқа деген сияқты. Мына көрдіңіз ғой мысалы көк краска қазір сізді адам басып та көрсін мысалы. Дұрыстап светін таңдап дұрыстап бізді қараған. Біреулер тастаймыз, тастай пысық жұмысына. Кейбіреулер айтады жаңа мектепті уже қожыратып алған дейді. Ондай мектепті қолдамаймын мен директор. Сонда жатқан рейтинг жасалады, ішінде бәрі өлісті. Бұл Шұбарсу ауылының тұрғындары тарапынан да ешқандай мәселе көтерілмеді. Кездесу соңы ауыл ақсақалының батасымен аяқталды. Халықтың батасы әкімнің жұмысына қолдау болары анық. Қауіп қатерден есен болыңыздар. Бұл сөзге ұстап болыңыздар, қамсызға ұстап болыңыздар. Еңбек етіп елдеріңізге көп көлгін ұстап болыңыздар. Әумин. Панасызға пана болыңыздар, баласызға бала болыңыздар. Әлі іші әр істі ақласқан дана болыңыздар. Өмірлеріңіз қойдан алынмасын, қазабайлықтарыңыз сарқылмасын, кейілдеріңіз кеңейе берсін, ұрпақтарыңыз көбейе берсін, ырыс несібелеріңіз молайе берсін, денсаулықтарыңыз орайе берсін, уайымпағыларыңыз жоғалай берсін. Әумин. Күндеріңіз шуақты болсын, дендеріңіз қуатты болсын, сөздеріңіз ұлағатты болсын, кейілдеріңіз мөлдір балақтай болсын, балаларыңыз бақытты болсын, шаңырақтарыңыз шаттықта болсын. Жұмыстарыңыз алға баса берсін, табыстарыңыз таса берсін, табыстарыңыз таза болсын, жұмыстарыңыз адал болсын. Ордабасы ауданының әкімі туындаған мәселені сол уақытында және сол орынға барып халықпен бірге шешуді дұрыс көреді. Сонда ғана тұрғындардың билікке деген наразылығы азайып, әл-ауқаты да артады дейді аудан әкімі. Менің түсінігімде халыққа жақан түсінікті тілде жақан сол есеп берудің өзі сол, бұл жатқан бір нені жатқан баяндаманы, бір жылда атқарған баяндаманы ол бір 15 минут неге сыйғызу мүмкін емес. Сондықтан жатқан оны сол хал түсінікті болу үшін солардың жалпы халықтық тілдегі неде айту болғанын жоспарлап сол жатқан халыққа түсіндіріп айтып жатырмыз. Жатқан сұрақтың болмауы да содан шығар деп ойлаймын. Өйткені ол бір, одан кейін жатқан сол. Енді біз ауданда болғаннан кейін, ауданның басшысы болғаннан кейін ауданда әр ауылда, әр ауыл құрықта қандай мәселе оны толғандырады. Біз соған басы тоқталып жатқан, егер де солардың бәрін біз басын ашып айтпайтын болсақ, ол сұрақ міндетті түрде туындайды. Сондықтан соның бәрін өзіміз жатқан ол біз сол
толғандыратын мәселемен хабардар екенімізді, сол бойынша қандай шаралар қабылдатқанымызды, сол жұмыстарды қалай жүйелеп жатқан жөнінде айтқаннан кейін де ойлаймыз, жақын сұрақтарын болмай жатқан туындамай жатқан себебі. Ол бір, одан кейін оның алдында біз жатқан ауданда осы есеп берудің алдында бір апта бұрын жатқан бүкіл елді мекеннің бәрін, осы 57 елді мекен, соның бәрінде жақын ауыл орталықтарында бәрін елдерді жинап, жай бір қарапайым дөңгелек үстелде сол қоғамдық жатқан қабылдау өткіздік. Мына аудан әкімінің жасаған жылдық есебі көңілге толарлықтай болды. Неге? Бұдан бұрынғы есептерге қарағанда бұл бөлек болды. Барлық қамтылмаған нәрсе қалмады. Түгел, бірақ ауданның есебіне, несіне, қаражатына байланысты біртіндеп халыққа келетіндігі жөнінде де жақсы айтып өтті. Біз енді оны қайда сұрақ қоятындай жағдайда іштеңе ауылдың ішінде іштеңе де қалмады, бәрін түгел қамтып өтті. Аруна Пернебек, Нұржан Мамаев, Нұрберік Тұрған, Айғақ қоғамдық телеарнасының жаңалықтар қызметі.